Құжаттардың телнұсқасын беруге өтініш беру үшін студент өзінің жеке кабинетіне кіруі қажет. Логин мен парольді енгізіп, кіру түймесін басыңыз. Басты түймесін басыңыз, сәл төменге түсіп, құжаттардың телнұсқасын беру мемлекеттік қызметін таңдаңыз. Өтінімді жіберу үшін сіз өтінім ережелерімен танысып, ұяшықтарды белгілеп, өтінім беру түймесін басу арқылы деректерді жинауға және өңдеуге келісуіңіз қажет. Егер студентте жеке кабинет болса, деректер сіздің жеке кабинетіңізден автоматты түрде алынады. Содан кейін тізімнен оқу орнын таңдап, деректерді тексеру түймесін басу керек. Егер деректер дұрыс болмаса, біліктілік пен оқу жылын қолмен енгізуге болады. Келесі қадам қойtu үшін бұдан әрі түймесін басыңыз. Бұл қадамда құжат түрін көшірме алу себебін таңдау қажет. Содан кейін бұдан әрі түймесін басыңыз. Бұл кезеңде сіз өзіңіздің байланыс деректеріңізді тексеруіңіз керек. Олар сіздің жеке кабинетіңізден автоматты түрде алынады. Егер олар өзгерсе, оларды өзгертіңіз. Келесі қадам. Соңғы қадам. Жүйе толтырылған деректер негізінде электрондық өтінімді жасайды. Сіз барлық деректерді тексеруіңіз қажет. Егер бәрі дұрыс болса, өтінім беру түймесін басыңыз.